Саламатсыздар ма, құрметті тыңдаушылар. Қазақстан Республикасының қылмыстық құқықтың жалпы бөлігінен дәрісімізді жалғастырамыз. Бүгінгі тыңдайтын тақырыптарымыз қылмыстық құқық бұзушылықтың объектісі. Жоспар, яғни бірінші сұрақта қылмыстық құқық бұзушылық бойынша қылмыстық объектісінің түсінігі. Екінші сұрақ, қылмыстық құқық бұзушылық объектісінің түрлері. Үшінші сұрақ, қылмыстық құқық бұзушылық объектісінің заты және оның саралану маңызы. Жалпы дәрісіміздің мақсаты қылмыстық құқық бойынша қылмыстық құқық бұзушылық объектісінің түсінігін, белгілерін және маңызын түсіндіріп сіздермен жалпылама талдау жасаймыз. Қылмыстық құқық бұзушылық объектісі қылмыстық құқық бұзушылық құрамының міндетті элементтерінің бірі. Сондықтан да объективтік қылмыстық құқық бұзушылық жоқ. Объектісіз қылмыстық құқық бұзушылық жоқ. Яғни сіздер білесіздер, өткен тақырыпта айтып өттік, қылмыстық жауапкершіліктің бірден бір негізі ол қылмыс жасалу керек. Қылмыс жасалған жеке тұлғаның әрекетінде қылмыс құрамы болу керек. Қылмыс құрамы төрт элементтен тұрады. Объектісі, объективтік жағы, субъектісі, субъективтік жағы. Бүгінгі сіздермен қарастырып отырған мінекей объектісі. Яғни қылмыстық құқық бұзушылық объектісі қылмыстық әрекет, әрекетсіздік жасаушы адамның қастандық етіп қылмыстық құқық бұзушылық нәтижесінде оған зардап келтіретін немесе келтіруі мүмкін нәрсе. Яғни қылмыстық заңмен қорғалған қоғамдық қатынастар. Мынау түсінік беріліп отыр. Яғни қылмыстық объектісі деген не? Қылмыстың объектісі деген қылмыстық заңмен қорғалатын қоғамдық қатынастар. Яғни қылмыстық заңмен қандай объектілер қорғалады десең, маңызды объектілер қорғалады басқа құқық саласымен салыстырғанда. Енді мына қылмыстық құқық бұзушылық объектілерінің заңдылық тұрғыдағы тізбесі Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің екінші бабында жан-жақты беріп қарастырылған. Яғни бірінші, адамның және азаматтың құқықтары мен бостандықтары қорғалады. Екінші, меншік қорғалады. Үшінші, ұйымдардың құқықтары мен заңды мүдделері қорғалады. Төртінші, қоғамдық тәртіп пен қоғамдық қауіпсіздік. Бесінші, қоршаған орта. Алтыншы, Қазақстан Республикасының конституциялық құрылысы мен аумақ тұтастығы. Жетінші, қоғам мен мемлекеттің заңмен қорғалатын мүдделері. Сегізінші, бейбітшілік пен адам зат қауіпсіздігі қылмыстық құқық бұзушылықтың объектісі болып табылады. Енді қылмыстық заң қоғамдық қатынастардың барлығын емес, оның ішінде құнды, маңызды дегендердің ғана қорғайды. Және ол қатынастар өзгеріп отырады. Олардың өзгеруі көптеген мән жағдайларға байланысты. Ерекше тарихи кезек, кезеңге, уақыт ағымымен, қандай да бір нақты жағдайға және тағы басқа жағдайларға байланысты өзгеріп отырады. Яғни ол қылмыстық заң өзгерістер мен толықтыруға ұшырап отырады. Қазіргі жағдайда мына тұрмыстық саладағы зорлық зомбылық күшейіп отқан соң, нығайып отқан соң, сол саладағы қылмыстық құқықшылыққа өзгеріс пен толықтырулар енгізіліп отыр. Қорғалатын объект маңызды болса, соған сәйкес қылмыстық құқық бұзушылық та қауіпті болып саналады. Соған орай оны қылмыстық құқықты қорғауда қатаң түрде жүзеге асырылады. Яғни бізде 99-шы бап адамның өмірі. Адам өлтіру кезде адамның өміріне қол салады. Сол себептен ең маңыздысынан бізден бастап қылмыстық заңмен қорғалады. Сонымен қылмыстық құқық бұзушылық объектісі дегеніміз қылмыстық жасаушы заң жасаушы адам қол соғатын және қылмыс жасау нәтижесінде зиян келтіретін немесе елеулі зиян келтіру мүмкін қылмыстық заңмен қорғалатын әлеуметтік маңызды құндылықтар, мүдделер, игіліктер болып табылады. Мысалы, ұрлау, тонау кезінде қылмыстық құқық бұзушылықтың объектісі болып мүлік емес меншік болып табылады. Қылмыстық құқық бұзушылықтың объектісінің қылмыстық құқықтағы маңызы жөнінде айтатын болсақ, оны жағдайлармен сипаттауға болады. Бірінші жағдай, қылмыстық құқық бұзушылық объектісі кез келген қылмыстық әрекеттің элементі, яғни кез келген әрекет тек қылмыстық заңмен қорғалатын құндылыққа, мүддеге, игілікке зиян келтірсе немесе зиян келтіру қаупін тудырса ғана қылмыстық құқық бұзушылық болып табылады. Екінші, қылмыстық құқық бұзушылықтың объектісі қылмыстық құқық бұзушылық құрамының міндетті белгісі. Тікелей қол сұғушылық объектінсіз бірде бір қылмыстық құқық бұзушылық құрамы болмайды. Жаңа ғана мен сіздерге жоғарыда атап өттім, міндетті белгісі, яғни қылмыстың объектісі. Төртінші, қылмыстық құқық бұзушылықтың объектісін дұрыс анықтау қылмыстық құқық бұзушылықта өзге де құқық бұзушылықтардан аморалдық әрекеттерден ажыратуға мүмкіндік береді. Яғни қылмыстық құқық бұзушылықтар басқа
құқықбұзушыларға қарағанда қоғамға қауіпті болып табылады. Бесінші, қылмыстық құқықбұзушылық объектісі қылмыстық іс-әрекеттің қоғамға қауіптілік сипаты мен дәрежесін анықтауға көмектеседі. Алтыншы, қылмыстық құқықбұзушылық объектісі іс-әрекетті дұрыс саралауға және қылмыстық құқықбұзушылықтың бір-бірімен ажырату үшін шешуші және маңызды рөл атқарады. Яғни, қылмыскердің іс-әрекетін дұрыс дәрежелеуге саралауға мүмкіндік береді. Енді жалпы қылмыстық құқықбұзушылықтың объектісі бұл қоғамдық қатынастар, сондай-ақ қылмыстық қол сұғушылық нәтижесінде зиян келтіретін немесе зиян келтіру мүмкін және осындай қол сұғушылықтардан қылмыстық заңмен қорғалатын мүдделер мен объектілер болып табылады. Қылмыстық құқық ғылымы объектілері жалпы топтық және тікелей объектісі болып табылады. Енді жеке-жеке тоқтап өтейік. Жалпы объект деген бұл барлық қылмыстық құқықбұзушылық үшін жалпыға тән объект. Жалпы объект бұл қылмыстық заңның қорғауындағы қоғамдық қатынастардың мүдделер, игіліктер баршаның жиынтығы болып табылады. Топтық объект. Топтық объект бұл барлық қылмыстық құқықбұзушылар үшін емес, жекелеген қылмыстық құқықбұзушылар үшін ғана жалпы саналатын объект. Топтық объектілер дегеніміз ол бір тектес объекттер. Ұқсас объектілер, ұқсас мүдделер. Топтық объект бұл барлық қылмыстық құқықбұзушылықтарда бөлек тарауларға бөле отырып, қылмыстық кодексінің ерекше бөлігі жүйелерін құрайды. Яғни қылмыстық кодексінің ерекше бөлігі, сіздер білесіздер, топтық объектісіне байланысты, 18 тарауға бөліп қарастырылған. Тікелей объектісі. Тікелей объектісі бұл нақты бір қоғамдық қауіпті іс-әрекет қылмыс жасау кезіндегі тікелей қол сұғылатын объектісі. Объектілерді жалпы топтық және тікелей деп бөлу ортақ ерекше және жеке бір тұтас деген ұғымға сай келеді. Мысалы, ұрлық кезінде қылмыстық кодексінің 188-ші бабы қылмыстық құқықтың жалпы объектісі бұл қылмыстық заңмен қорғалатын қоғамдық қатынастар жиынтығы болып табылса, топтық объектісі меншік құқығы, ал тікелей объектісі болған кезде нақты белгілі бір азаматтың меншік құқығы болып табылады. Қылмыстық құқықтың заты, құралы бұл мынау қылмыстық құқық бұзушылықтың объектісімен бірге қарастырылады міндетті түрде. Қылмыстық құқықтың заты деп қылмыстық құқық бұзушылықтың элементі болып табылатын және қылмыстық құқық бұзушылық құрамының белгісі ретінде сипатталатын зат немесе объектінің дүниеде заттары. Мысалы, мүлікті зиян автокөлікті ұрлауға қылмыстық заты автокөліктің өзі, ал объектісі автокөлік иесінің меншік құқығы. Яғни сіздер білесіздер, автокөлікті ұрлаған жағдайда ол автокөлікті ұрлады, ал ол объект не болып табылады? Объект автокөлік меншігі болып табылады. А автокөліктің өзі ол қылмыстың заты болып табылады. Қылмыстық құқықтың затын объектілермен шатастыруға болмайды. Қылмыстық құқықтың объектісі қоғамдық қатынастар, ал қылмыстық құқықтың заты сыртқы дүниедегі материалдық нәрселер. Қылмыскер соған әсер ету арқылы тиісті объектіге қол сұғуы жүзеге асырады, яғни қоғамдық қатынастарды бұзады. Қылмыстық құқықбұзушылық затына қылмыстық құқықбұзушылық құралының да қатысы бар. Қылмыстық құқықбұзушылық құралы деп қылмыскердің ойлаған қылмыстық ниетін жүзеге асыру үшін пайдаланатын құралын айтамыз. Құрметті тыңдаушылар, бүгінгі енді осы тақырыбымызды тамамдаймыз. Мына келесі көріскенше сау саламатта болыңыздар. Сау саламатта болыңыздар, рахмет.